Мьянмадан Бангладешке барган мусульман рохинджалардың 80% балалар мен әйелдер. Бұл Біріккен ұлттар ұйымының балалар қоры келтірген дерек. ЮНИСЕФ өкілдерінің мәлімдеуінше, Мьянмадағы зорлық-зомбылық өршіген Ракхайн штатының солтүстігінде әлі талай бүлдіршінге көмек қажет. Біріккен ұлттар ұйымының агенттіктері Бангладештегі рохинджаларға гуманитарлық жәрдем жеткізіп жатыр. Индонезияда көмек қолын ұсынды. Айта кетейін, тамыздың 25-нен бері Мьянмадағы қақтығыстан қашып, Бангладешке 125 мыңнан астам адам барған.